Шығыстан сақылдаған сары аяздың кесірінен қоғамдық көліктер дұрыс қатынамай жатыр. Әсіресе Өскемен қаласындағы шеткі шағын аудандарға жүретін автобустарды тұрғындар сағаттап күтуге мәжбүр. Автопарк басшылары аяздың салдарынан кей көліктер жүріп келе жатып қатып қалатынын айтады. Аймақта бүгіннен бастап карантин ережесіне өзгеріс енді. Нәтижесінде аудандарға да қоғамдық көліктер қатынай бастады. Алайда соңғы 10 айда жұмысы тоқтап қалған жергілікті автобекетке жүргізушілер табылмайды. Індеттің кесірінен шығыста аудан және қалаларға қатынайтын қоғамдық көліктердің тоқтағанына 10 айдан асты. Бүгіннен бастап санитарлық бекеттер алынып, тек мемлекеттік шекарада тұрғандар ғана қалды. Енді өңірдегі жолаушылар тасымалымен айналысатын компаниялар санитарлық талаптарды сақтай отырып жұмыс істеуге дайындалып жатыр. Ауыл ауданға жүретін автобустардың жүруін халықта асыға күтіп жүр. Автобус бар ма? Шымына қарайын. Автовокзал бүгін бірінші күн ашылып отыр. Автобекеттің жұмысы тоқтаған ұрымтал кезеңді ұтымды пайдаланған жеке такси жүргізушілері де бағаны көтеріп жіберген. Сондықтан аудандарға қоғамдық көліктің қатынауы халық үшін ең басты мәселе. Автобекет ашылмағалы қиын болды, таксистердің бәрі қымбат алады. Жаман болды, автобус болса жақсы болар еді. Автобус болса жақсы екенін Өскемендегі автобекет иелері де біледі. Дегенмен бекет жұмысшылардың қазір 70% тарап кеткен, сондықтан автобус жүргізушілерінен бастап бәрін жаңадан бастап жатыр. Жұмыс бастайып деп жатырмыз, ашылдық. Бірақ енді қазіргі уақытта автобустар әлі дайын емес, өйткені ешкім бұл қаулын күткен жоқ, ашыламыз деп. Көп автобустар қатып қалды аяздан кейін. Екіншіден енді көп тасымалдаушылардың жұмысшылары қазір азайып қалды. Бір жыл тұрып жұмыс істеген жоқпыз. Маршруттардың көбі жабық тұрды. Қазіргі уақытта енді шопыр жетпей жатыр. Жүргізушілер мен автобус Өскеменге де жетпей жатыр. Соңғы 5 тәулікте сары аяздың күші 40 градусқа жеткенде бір дегенде қаладағы қоғамдық көліктердің көбі сыр берді. Тұрғындар әсіресе таңертең кешке автобусты ұзақ күтуге мәжбүр. Долго ждать? Ну я вот не знаю, мне 33, я его всегда жду очень долго. Я жду маршрут, который очень вообще в принципе редко ходит. Люди на него жалуются в интернете, что по 40 минут ждут. Автопарк басшылары да халықтың қоғамдық көліктерге қатысты арыз шағымын жақсы біледі. Алайда әбден тозығы жеткен автобустар ауарай қолайлы күндерде ілде байлап әрең жүреді. Ал аяздай кейбір жүріп келе жатып қатып қалатын жүргізушілерде мойындайды. Күніне 7-8 автобус шығу керек болатын болса, оның 2-3-ші сынады. Мен мысалы бүгін өзім солярканы қатқап, мен сол себепті ішке келдім. Енді қазір жөндеу жұмыстарын жасап жатырмыз соған байланысты. Жалпы Өскемендегі жолаушыларды күн сайын үлкенді кішілі 300-ге жоқ автобус тасымалдаса қатты аяз түскен соңғы 5 тәулікте тең жартысы ғана шыққан. Көбісі ескі болғандықтан от алмайтын көрінеді. Қазір автопарктердегі қоғамдық көліктердің 60% ескірген. Ал қаладағы тасымал саласындағы компаниялар жыл сайын билет құнын біртіндеп көтергенімен автобустар жаңармай тұр. Олжас Керейхан, Жігер Бабаханов, Хабар 24, Өскемен.